Ана қырық шырақты, әрдайым бәріне үлгеруге тұрсады. Күнделікті тұрмыс-тіршілікте аналар үшін кеңесте артық болмайды. Келесі кеңестер жас аналарымыз үшін пайдалы болады деп сенеміз. Ендеше экранға назар аударайық. Бала өмірге келген күннен бастап, оған деген көңіл де, күтім де ерекше болады. Көп жағдайда тұңғыш баласын босанған жас аналар үй шаруасымен қатар күнделікті бала күтіміне үлгере алмай жатады. Мұндай жағдайда оған туысқандары, жақындары көмекке келеді. Бізде жас аналарға бірнеше кеңестер беруді жөн көрдік. Біріншіден баланың қауіпсіздігі. Дәрі-дәрмектерді әрдайым сөренің жоғары жағына қойыңыз. Себебі бала барлық нәрсені аузына салуға әуес. Және балаға беретін дәрілерді ересектерге арналған дәрілерден үнемі бөлек қоюды әдетке айналдырыңыз. Әр бір заттың өз орны бар. Тіпті ұсақ ойыншықтарды арнайы ыдыстарға жинап қойыңыз. Біріншіден бөлмеде шашылып жатпайды, екіншіден керек кезде бірден табасыз, ал балаңыз сізден ұқыптылықты үйренеді. Күнделікті ойнайтын ойыншықтар баланы тез жалықтырады. Ол әрдайым жаңа нәрселерді танып білуге құмар. Сондықтан үйдегі қарапайым заттармен де баланың көңілін аулап, өзіңізге жарты сағат уақытыңызды бөлуге болады. Мәселен, жарма ұнтағынан балаға сурет салдырып, немесе әріптер жазып үйретіңіз. Бұл ойын баланың логикасын жақсы дамытады. Балаңыз пен бірге жеміс жидектен конструктор жасаңыз. Балалардың ұсақ қол моторикасын дамыту үшін арнайы ойыншықтар алып, әбігерге түспейсіз. Балаңыз үшін қызық, дәнді, әрі пайдалы. Бөлмедегі құрғақ ауа бала үшін өте зиян. Сондықтан бөлмені жиі ылғалдандырып тұрған жөн. Ол үшін үйдегі кез келген орамалды сулап, батареяға жайып қойсаңыз, бөлменің ауасы тез ылғалданады. Әдетте бала тамақ жеуге құлықсыз болады. Баланың тәбеті ашылу үшін тағамды әр түрлі қызықты пішінге келтіріп берсеңіз болады. Ең оңай әдісі жүгеріге зәйтін, сәбіз, бұрыш қосып дәрумендерге бай тіске басар даярлаңыз. Балаңыздың сөйлеу қабілетін дамыту үшін зәйтін көз, сәбіз мұрын, бұрыш ауыз деп ойнап отырып беріңіз.